Елімізде латын әліпбиіне өту үш кезең бойынша жүзеге асырылады. Бұл жөнінде мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы журналистермен өткен баспасөз жиынында мәлімдеді. Бірінші, үкімет жанынан латын графикасын қазақ тіліне ендіру жөнінде жұмыс тобы құрылады. Екінші, сол графиканың емле ережелерін жасайтын орфографиялық лингвистикалық комиссияны құру жоспарланған. Осы арқылы үшінші міндет барлық нормативтік құқықтық базаны ретке келтіру керек, дейді министр. Ал білім және ғылым министрі Ерлан Сағадиев биыл сынақ ретінде 0-ші және 1-ші сыныптарға латын қарпын үйрету басталатынын жеткізді. Содан кейін әр сынып кезең-кезеңмен латын әліпбиін меңгеруге көшеді. 40-50-дей мектепті таңдап, соның әр сыныпта апробациясын жасап, оған бір жыл беру керек. Сол бір жылдың ішінде мұғалімдермен, мектептердің директорлармен, балалармен талқылап, студенттермен талқылап, оның қиыншылықтары болса, оны республикалық комиссия нақты ұсыныс ретінде енгізуге болады.